Монша адамның жуыны үшін арнайы жабдықталған орын. Тек денені тазарту орын ғана емес, сонымен қатар демалып, достарыңмен бас қосуға болады. Тело разогревается, мышцы. Жоғары температура әсерінен адамның қан тамырлары кеңейіп, ішкі органдар тері бұлшық ет, буындар қанмен қамтамасыз етіледі. Жүректің жиырылу саны жиілейді. Монша процедураларынан кейін саунада денеңді қармен ысқылап, немесе арнайы ыдысқа құйылған мұздай сумен денеңді шаюға болады. Ыстық пен суық судың алмагезек температурасы денеге, яғни жүрек қан тамырларының жақсы жұмыс істеуіне әсері мол. Денең жіпсіп, жаның жатырып сала береді. Әлемде моншаның мыңдаған түрі бар. Кеңінен тарағаны түрік, финдік құрғақ ыстық ауа моншасы, орыс және жапон моншасы. Бұл моншалар бір-бірінен бұл бөлмесінің температурасымен және ылғалдылығымен ажыратылады. Мысалы, финдік құрғақ ыстық ауа моншасы ең құрғақ. Саунадағы температура 120 градус, ылғалдылығы 15%. Ал түрік моншасы керісінше, жоғары ылғалдылығы 100%, температура 40-45 градуспен ерекшеленеді. Русская баня является промежуток. Орыс моншасы түрік пен финдік саунаның аралық тізбегіне жатады. Неге? Себебі орыс моншасындағы ауа температура 60-80 градус, ылғалдылығы 60-70 градус. Сенто жапон моншасы барлық моншалардың ішіндегі ең айрықшасы. Ішіне отырғыш жасалған үлкен бөшкені сумен толтырып, 40-50 градусқа дейін қыздырады. Және ол су буының қызметін атқарады. Мұндай ыстық суда 5 минуттан артық отыруға болмайды. Бүгінде моншаның классикалық түрінен басқа ерекше көріністерін де кездестіруге болады. Мысалы, трамвай пішіндес монша, қайық саунасын немесе ұшатын сауна. Подработать сауны, Сауна салу жұмыстарына егер орыс моншасы болса, міндетті түрде кәсіби бушыны шақырған жөн. 15 минут сайын тасқа су құятын моншаша, судың мөлшерін, температурасын және моншаның тазалығына көңіл бөлгені шарт. Саунаның жұмыс уақыты аяқталғаннан кейін 5-6 сағатқа жауып, жуып, ауасын тазартып, ретке келтіру қажет. Ғалымдардың есептеуінше, ыстық будың әсерінен адам денесінен 0,5-тен 1,5 литр мөлшерде тер шығады екен. Сондықтан моншаға түскеннен кейін шөп шай, су немесе шырын ішкен пайдалы. Арасан спа 1000 теңге, корона 5000 теңге, қазына 10000 теңге.